Армысыз ағайын, тікелей эфирде жаңалықтар. Суырда аударма шәріптесім Жанбота Сәрсенбаева және мен ғалым Кәлмен соңғы ақпараттық топтамамен таныстыратын боламыз. Түрмеде отырған Ланкес өзіне қол салып асылып қалды. Бұл Германияның Лейпциг қаласында болған жағдай. 22 жастағы Джабер Әлбәкір абақтыда жан тапсырғанын жергілікті билік ресми түрде растады. Бірақ бөлмеде бейнебақылау жүйесі орнатылса да терроршының өзін өзі өлтірген сәті таспаға жазылмаған. Сондықтан күдік тәртіп сақшыларына түсіп тұр. Айта кетейік, Сириядан келген Джабер Әлбәкір босқын мәртебесіне өткен жылы ие болған. Неміс тыңшылары оны ай бойы аңдып осы дүйсенбіде қолға түсірді. Жангештінің пәтерін тінту барысында 1,5 келі жарылғыш табылды. Тәртіп сақшыларының болжауынша ол Берлин әуежайларының бірінде жарылыс ұйымдастырмақ болған. Ұлттық қауіпсіздік органдары 2015 жылы сириялық елге келген кезде оған қатысты барлық деректерді тексерген. Бірақ ол уақытта ешқандай күдікті жайттар тіркелген жоқ. Қазір біз жас жігіттің қай уақыттан бастап радикалды бағытқа көшкенін анықтап жатырмыз. Бүлікші хуситтердің ақш кемелеріне атқан зымырандарына жауап ретінде Құрама Штат қарулы күштері Йеменнің 3 радарын жойып жіберді. Пентагонның мәлімдеуінше Қызыл теңіздегі бұл операцияға ақш президенті Барак Обаманың өзі бұйрық берген. Айта кетейік, ақш Йемендегі қақтығыстар басталғалы мұндағы хуситтерге қарсы алғаш рет соққы жасады. Ал жойылған радарлар Қызыл теңіздегі ақш кемелеріне қауіп төндірген. Сондықтан бұл қадам өзін өзі қорғау мақсатында жасалды, дейді Пентагон өкілдері. Еске сала кетейік, жексенбі күні америкалық әскери теңіз күштерінің USS Mason кемесіне қарай 2 зымыран атылды. Олар Қызыл теңіздің хуситтер бақылауындағы аумағынан ұшқан. Еуропадағы мигранттардың 60%-ның босқын мәртебесін алуға құқығы жоқ. Олардың бәрібірде елдеріне қайтуы тиіс. Алайда бұл тәртіп сөз жүзінде ғана қалып отыр. Қазір Еуроодақ елдері заңсыз мигранттарға ие бола алмай кетті. Италиядағы босқындардың басым бөлігі Африканың кедей елдерінен шыққан. Биыл 34 мың адам жер аударылуы тиіс еді. Алайда мұндай жағдайда мигранттар биліктен бой тасалап жасырынуға көшеді. Осы ретте Еуроодақ шекараларының қауіпсіздігі жөніндегі агенттік директоры Фабрис Леджери одақ елдерін қол қусырып отырған үшін айыптап, заңсыз босқындарды отанына қайтаруға дайын екенін мәлімдеді. Бұл жағдай Италиядан өзге елдерге де қатысты. Ашып айту керек, бұл бәрімізге ортақ мәселе. Еуроодаққа мүше кез келген елінен репатриациялау жайлы айтатын болсақ, ол сол елдің бастамасы бойынша орындалатын іс. Қажетті қаражат бар, оған уайымдамаймын. Қолдау көрсетуге тиісті Еуроодақтың басқа мүшелерінің тырп етпеуі мені қатты алаңдатады. Ағылшын фунт стерлингі тағы құлдырап 168 жыл бұрынғы деңгейге жетті. Бұл туралы мақала The Financial Times газетінде жарық көрген. Қазіргі уақытта фунт стерлинг 73,138 пунктке дейін төмендеді. Басылымның жазуынша ағылшын валютасы Ұлыбритания 1930 жылы алтын стандарттан бас тартқанда және 1992 жылы валюталық курстардың еуропалық механизмінен шығарылғанда да бұлай құлдырамаған. Сарапшылар мұны Лондонның Еуроодақтан шығу туралы шешіммен байланыстырады. Ал ұйымнан ірген аулақ салу Тұманды Альбион қазынасы үшін жыл сайын 38 миллиардтан 66 миллиард фунт стерлингке дейін шығын әкеледі. Сенаторлар халықаралық ғылыми техникалық орталықтың қызметін жалғастыру туралы келісімді бекіту туралы заң жобасын мақұлдады. Құжатты білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев таныстырды. Сала басшысының айтуынша, халықаралық ғылыми техникалық орталық 1992 жылы ядролық қаруды таратпау мақсатында Еуропалық одақ, Ресей, ақш пен Жапония арасындағы келісім бойынша құрылған. Еліміз осы орталыққа 95 жылдан бері мүше. Ал 2015 жылы орталықтың штаб пәтері Ресейден Қазақстанға көшірілді. Қазір орталық Назарбаев университетінің ғимаратында орналасқан, қаражатта университеттің қазынасынан төленеді. Ерлан Сағадиев бұл орталықтың штаб пәтерін 2017 жылы Экспо көрмесі өткеннен кейін осы қалашықтағы ғимараттардың біріне орналастыру жоспары бар екенін айтты. Әр жоба бойынша орталық бөлетін грант сомасы ғылыми ұйымның сұраған сомасына байланысты. Әр жоба бойынша орташа сома 10 мыңнан 600 мың ақш долларына дейін болады. Жобалардың жалпы ұзақтығы 2-3 жыл. Енді өткен 20 жылдың ішінде Қазақстанның ғалымдарына орталық бөлген гранттар көлемі 75 миллион долларды, немесе гранттардың жалпы сомасын 13% құрады. Осы кезеңде 206 грант бөлінді, 500
5000 қазақстандық ғалымдарға сол ақша бөлінген. Дуалды оқыту жүйесі кезінде студент уақытының 60%-ын кәсіпорында өткізу керек. Қалған мерзімде колледж немесе жоғары оқу орнында болады. Енді осындай нақты талап қойылады. Бұл туралы бүгін энергетика министрлігі мұнай өнеркәсібін дамыту департаменті директорының орынбасары Сәтжан Кәрімов мәлімдеді. Оның айтуынша, оқудың дуалды жүйесі мұнай-газ саласында жұмыс істейтін мемлекеттік органдар мен компаниялардың жан-жақты қолдауына ие. Алғаш болып оқыту жүйесін Павлодар мұнай-газ зауыты, Интергаз Орталық Азия, Ембі мұнай-газ, Атырау мұнай және газ институты, Қазақстан Британия техникалық университеті енгізе бастады. Надежность данной дуальной системы образования. Мәселен, Ембі мұнай-газда пилоттық жоба ретінде жүзеге асырылған алғашқы жылы 39 студент тәжірибеден өтті. Оқудың дуальды жүйесі қатысушы тараптардың барлық талаптарына жауап береді. Компания үшін бұл кадрларды дайындау мүмкіндігі. Қорытынды тестілеу нәтижесі бойынша ең жоғары көрсеткіші бар 4 түлек іріктеліп алынды. Оларды компания жұмысқа қабылдады. Мектеп басшысының жемқорлық әрекеті әшкере болды. Қызмет бабын асыра пайдаланған директорды мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері қолға түсірді. Оқиға солтүстік Қазақстан облысында болып отыр. Мектеп басшысы 2 жылда бірде-бір рет жұмыста болмаған азаматшаны қызметке алған. Мектепке келмейтін мұғалімнің жалақысы ай сайын түсіп отырады. Осылайша мемлекетке 1 миллион 200 мың теңге көлемінде шығын келді. Соңғы 9 айда құзырлы орган мектеп директорларына қатысты 25 қылмыстық іс тіркеді. Оның 6-ауына сот шешім шығарған. Биыл ауыл шаруашылығын қолдауға қосымша 42,9 миллиард теңге бөлінеді. Оның 30,2 миллиарды асыл тұқымды мал шаруашылығы мен өнім сапасын жақсартуға бағытталады. Сонымен қатар инвестициялық салым кезінде агроөнеркәсіптік кешен субъектілерін субсидиялау бойынша бағдарламаны іске асыруға республикалық бюджеттен қосымша 12,7 миллиард теңге бөлу мәселесі де шешімін тапты. Мұндай сома ауыл шаруашылығы министрлігі мен өңірлер арасында өткен кеңес кезінде аймақтар тарапынан түсіпті. Қазагродан келетін несиелердің де шаруаларға ауыр тиетіні айтылып, мамандар 6-9% үстеменің келесі жылдан бастап тағы 1,5% азаятынын жеткізді. Сала мамандарының сөзіне сенсек, күзгі жиын терімге бөлінген жанар жағармай мәселесі толық шешілді. Үкіметтен 392 мың тонна жеңілдетілген жанармай бөлінді. Енді бұл бөлінген жанармай бүгінгі күні толықтай жүзеге асырылды. Сонымен қатар ауа райына байланысты ылғалды астықты құрғату үшін осы қазан қараша айларында 74,4 мың тонна жанармай орташа бағамен берілу көзделіп отыр. Лондонның бизнес қауымдастығына Қазақстанның арнайы экономикалық аймақтарының инвестициялық мүмкіндіктері таныстырылды. Шетелдік бизнесмендер әсіресе мемлекет қолдап отырған жаңа бастамаларға тәнті. Ұлыбритания астанасынан тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы баяндайды. Роудшоудың басты мақсаты британиялық бизнес қауымдастыққа Қазақстандағы арнайы экономикалық аймақтардың мүмкіндіктері мен басымдықтары туралы ақпарат беру және шетелдік инвесторларды тығыз қарым-қатынасқа шақыру. Бұл күні Павлодар, Харгос шығыс қақпасы, Ақтау теңіз қақпасы сияқты экономикалық аймақтардың басшылары және Біріккен химия компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдері жеңілдіктер туралы мұнай және газ, қайта өңдеу және көлік құрылысы салаларынан келген 100-ден астам британиялық компания өкіліне айтып берді. Қазір Қазақстанда 800-ден астам Ұлыбританиялық компания жұмыс істеп жатыр. Олардың басым көпшілігі заң, қаржы саласында консалтинг және мұнай бизнесінде жүргендер. Біз қазір оларға жергілікті жерде орнығуға жағдай жасау мүмкіндіктерін беріп жатырмыз. Бұл дегеніңіз дайын инфрақұрылым, Қазақстандағы негізгі салықтық міндеттемелерден босату. Инвесторлар тарту үшін салықпен қатар кедендік және басқа да жеңілдіктер қарастырылғанын айта кеткен жөн. Роудшоуға британиялық тараптан ірі компаниялар мен іскерлік топтардың өкілдері қатысып, өз ойларын ортаға салды. Бүгінде Ұлыбритания Қазақстандағы ірі инвесторлардың бірі. 10 жыл ішінде олар 11 миллиард ақш долларынан астам қаржы құйды. Біз қарашығанақ кен байыту орнын кеңейту аясында құрыш конструкцияларын жасаумен айналысамыз. Қазақстанның инвесторларға беріп жатқан үлкен мүмкіндіктеріне ризашылығымыз зор. Оларды кеңінен пайдалануға британдық компанияларды шақырамыз. Роудшоуға еліміздің Ұлыбританиядағы елшілігі қолдау білдірді. Ұйымдастырушылар икемді шарттар сәйкесінше қолдауға ие болып, іскер азаматтар біріккен жобаларға қызығушылық танытады деген сенімде. Ғалымжан Қараманұлы, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.
Еліміздің валюта нарығындағы соңғы деректерге тоқтала кетейін. Қазақстан қор биржасының таңертеңгі және күндізгі сессиясының қорытындысы бойынша 1 доллардың орташа бағамы 331 теңге 36 тиын болды. Жалпы сауда-саттық көлемі 122 миллион доллардан асты. Оған қаржы нарығының 25 мүшесі қатысты. Отандық травматология және ортопедия саласын халықаралық деңгейге көтеру үшін жылына 100 маман шетелде біліктілігін жетілдіреді. Бұл туралы бүгін Астанадағы халықаралық конференцияда травматология және ортопедия ғылыми зерттеу институтының директоры Нұрлан Батпенов мәлімдеді. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай өткен жиынға 10 мемлекеттен келген білікті мамандар қатысып отыр. Халықаралық конференцияның мақсаты медицина саласындағы инновацияны жетілдіру. Мамандардың айтуынша, отандық травматология саласы соңғы 15 жылда айтарлықтай жетістікке жетті. Бірінші кезекте ол Еуропаның белді орталықтарымен арада орнаған тығыз әріптестіктің арқасы дейді. Айта кеткен жөн, өлім жітім көрсеткіші бойынша травматологиялық науқастар үшінші орында тұр. Мамандарды дайындау керек, бір екінші сол жас мамандар келгесі соларды үйрету керек, үшінші соған клиника керек, сосын ғылыми жағынан. Наука дейміз ғой, сол жағынан лабораториялар керек. Біздің жаңа айтқан конструкцияларымызды бұларда жасаймыз, бұл кісілер жасаймыз дейді. Сөйтіп біздің интеграциямыз солай ашылады деп ойлаймыз. Елордалық онкологтар келер жылдан бастап қатерлі ісіктің қиын түрін емдейтін болады. Америкадағы Питтсбург университетінің медицина мектебінен келген профессорлар астаналық әріптестеріне шеберлік сыныбын өткізді. Қазіргі уақытта Қазақстанда 3000-нан астам адам канцероматоз дертіне шалдыққан. Бұл обыр ауруының ушыққан түрі. Бұрын елімізде 4-ші сатыға өткен ісікті емдеу мүмкін болмаған. Дәрігерлер тек симптомдығымен шектелген. Соның салдарына науқастың өмір сүру ұзақтығы жарты жылдан аспайтын. Ал батыстық тәсілдің арқасында дерттен деген жанның ғұмырын 5 жылға дейін ұзартуға болады. Америкалық мамандар бұл жолы 4 адамға операция жасады. Негізінен мұндай операцияның шетелдегі бағасы 50 мың ақш долларынан басталады. Енді астаналық онкологтар бұл тәжірибені өзімізде сәтті жүзеге асыра аламыз деген сенімде. Өзге де тақырыптар. Қазақтың алмасы француз халқын тағы тәнті етті. Апорт алғаш рет 1900 жылы Парижде өткен халықаралық көрмеге қойылған еді. Енді ғасырдан астам уақыт өткеннен кейін әйгілі алма ағашы мен Қазақтың киіз үйі ЮНЕСКО-ның штаб пәтері алдынан орын алды. Бұл шара Алматының 1000 жылдығына арналып отыр. ЮНЕСКО-ның мәдени мұра тізіміне енген Қазақтың киіз үйі бас ғимараттың алдына жайғасты. 25 түп алма ағашы тәуелсіздіктің ширек ғасыр мерейтойының белгісі. Келушілер 1000 жылдық тарихы бар шаһардың өткені мен бүгінгі күніне мағлұмат беретін бейнероликтерді тамашалап, белгісіз Қазақстан атты фото көрме қойылған құнды экспонаттарға қанық болды. Бізге көрсетілген инсталляциялар қазақ халқының мұрасы саналған дүниелерден сыр шертеді. Бейне кадрлар арқылы бүгінгі Қазақстанды да тани алдық. Қазақстанның тарихы бай, заманауи ел. Алманың отаны да Қазақстан екенін жақсы білеміз. Шара барысында ақ тілек те жылы лебізде айтылды. Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек жиналғандарға шаһардың бай тарихын баяндап, бүгінгі даму қарқынын сөз етті. Жалпы елбасының саясатының арқасында 25 жылдың ішінде Алматы қаласы үлкен жетістіктерге жетті. Мына өткен жылы осы Парижде штаб-пәтерде елбасымыз сөз сөйлеп, мына генералды ассамблеяда жалпы мына ЮНЕСКО мекеменін осы Алматының 1000 жылдығымен құттықтап, осы ЮНЕСКО мекемесіне қазақ халқының атынан рахметін білдірді. 195 мемлекет жалпы бір ауыздан дауыс беріп, Алматы қаласының 1000 жылдығын ЮНЕСКО тізіміне енгізіп, жалпы сондай мерекелік халықаралық даталарға енгізіп, біз елімізде 200-ден астам шара өткіздік. Бүгінгі негізгі осы шаралар өз нәресіне жетіп жатыр. Біз Алматы қаласының 1000 жылдығын мына дәл Париждің ортасында жүрегінде өткізіп, жалпы біздің мәдениетімізді, дәстүрімізді, тілімізді, мәдениетімізді дүниежүзіге паш етіп жатырмыз. This is magnificent, really is an. Бұл ЮНЕСКО үшінде, Қазақстан үшінде маңызды шара. Менің барша қазақстандықтарды тәуелсіздіктің 25 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл жылдар Қазақстан айтарлықтай жетістіктерге қол жеткізді. Қала әкімі айтып өткендей, жалпы ішкі өнім көлемі 16 есе артқан. Республика халқы мұндай жетістіктерді мақтан ете алады. Мерекелік шара сазген сазы оркестрінің және еліміздің белгілі мәдениет қайраткерлерінің концертімен жалғасты. Қазақстандық әртістердің өнері жиналған көрермендердің көңілінен шыққаны байқалды. Маншук Мақсұтқызы, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, хабар 24, Франция.
Әзірге айтарымыз осы, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.